Берлинде дәстүрлі музейлер түні өтті. Биыл көрермендерге 80 мұражай мен галерея өз есігін қарашты. Ең қызық және тартымды экспозициялар келесі бейнематериалда. Берлин тұрғындар мен қонақтарына есіктерін айқара шыққан мұражайда ғарыш кемелерін әйгілі Нефертитиді көріп 19 ғасырлық әуе поштасымен хатта жіберсеңіз болады. Сондықтан мыңдаған турист түнгі тәтті ұйқысын қиып мәдениет ошақтарына ұмтылады. 700-дей көрме жұмыс істейді. 18 еуроға кез келген мұражайды тамашалауға болады. Бұл менің алғашқы мұражай түнім. Мен компьютер Лермина Вестинемен. Сондахтан Бреншигезикте техникалық мұражай Габартом. Сондай-ақ тізімде Германияның тарихи мұражайы мен планетария бар. Түнде көптеген қызық мұражайлар ашық болады. Қызымды Берлиндік шұжық мұражайына апарсам деймін. Өзім болсам автомобильдер мұражайына барғым келеді. Онда өзіңді жақсы сезінесің. Тіпті кішкентай балалардың өзі жақсы күйге бөленіп тамаша әсер алуда. Ал перғауындар мумиялары мен көне мүсіндерді көруге болатын Мысыр мұражайының алдындағы ұзын сонар кезек қалыпты жағдай. Халық көп баратын мәдениет ошақтарына Берлин қабырғасының музейі де жатады. Онда шығыс Берлиннен қашуға арналған түрлі әдіс-тәсілдер мен қолдан жасалған тікұшақтар, кішкентай сүңгуір қайықтарға дейін бар. Көрермендер неміс поштасының тарихына да қызығушылық танытуда. Музейде әлемдегі ең қымбат пошта маркасы, алғашқы хаттар мен телеграф сақталған. Мұражайлар түніне құрбыммен бірге келдім. Біз енді коммуникация мұражайын аралап шығуды жоспарлап отырмыз. Менің ойымша бұл өте маңызды орын. Дәл осы мұражайдың ішінде маған адамдардың өзара сөйлесу дағдысының қалыптасуы, жазудың пайда болуы, жалпы 2000 жыл бойы түрлі халық бір-бірімен қарым-қатынасты қалай орнатқаны туралы ойлар келе бастады. Осында келгеніме өте қуаныштымын. Жасырын агенттер, құпия камералар мен әңгіме тыңдауға арналған құралдар. Бұл тыңшылық мұражайы. Өте қауіпті кәсіптің тарихы сізді бірден жұмбақ әлемге жетелеп әкетеді. Аталған мұражайда кез келген адам өзін 007 агент ретінде сезінуі мүмкін. Онда құпия хабарламаны шифрлеуге, түймеге, масадан да кішкентай камераны орналастыруға немесе өзінің түр сипатын өзгертуге болады. Кинодағдай лазерлік дабылдамадан өтіп көруге де болады. Арнайы агенттер мұражайы кейіннен ашылғанымен келушілер саны әлде қайда көп. Алғашқы мұражай түні Берлин қаласында 1997 жылы өткен екен. Сол кезден бастап дәстүрге айналған түн Германиядағы басты мәдени шараға айналды. Биыл күшейтілген қауіпсіздік шараларына қарамастан мұражай мен көрмелерге 28 мыңдай адам келді. Бұл көрсеткіш ұйымдастырушылардың күткенінен біршама асып отыр. Асқарбек Қазанғап, Шолпан Найманбаева, Миласлав Лавиновский, Ширма Туркхизи, Германия.